Бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нарлаг арнасы. Бүгін бізде, қалай айтсам болады, админка алатын кезек. Админка деп болған не деп кеттім мен. Короче, былай, мен өзімше не алайын деп отырмын, атаған чит, чит, чит та көрсетейін деп отырмын сіздерге, қалай алу керек екенін, қалай істейді, оғаны көрсетейін деп жатырмын сіздерге. Қараңыздар, бірінші үшін Play Marketке Телеграм көшіру керек. Не кірмей жатыр мынау. Телеграм көшіру керек. Короче, Телеграм не, Телеграм көрсе, көшіресіз и ішіне кіресіз да, неға былай жазасыз. Неға менде уже жазылып тұр негізі, Нурик Роблокс деп. Неға келесіз да, ағылшынша келесіз да, Нурик Роблокс дейсіздер. Нурик, ей, неге шықты? А, хурик деп қойған ғой мен. Короче, Нурик дейсіздер, Нурик андай у и ик. Короче, шығып тұрады. Нурик десеңіздер, Нурик Роблокс деп тұрады. И кішкене төбесіне қарай жүресіздер, и осындай ағаштармен тұрады, и мына жаққа делта деп тұр. Соны делтаны басатын болсам, менде уже көшіріліп тұр да. Сіздер кішкене тұрады енді күтіп, сіздердің телефон, сіздер мегабайттарыңыз ба, памятьтеріңіз аз болса, ұзақ тұрады. Ол үшін бізге бірінші Роблоксты өшіріп тастау керек. Айтпақшы, енді көшіре берсе болады. Ал көшіргенін күтейік. Оппана, болды, көшіріп болды. Енді мынаны өзіміздің жерімізге апарып қоямыз да, и ішінде типа доступ файлда істейсің ба деп тұрады. Кәдімгі біз істейміз, обязательно істейміз. Аха, осыны істейсің ба деп тұрады қазір. Мынаны немен көруіңіз керектір кішкене уақытқа да. Өйстіп кіресіздер, и кішкене ойланып тұрады. Ух, ақыры кішкене болдық. Енді мына обновить дегенді басамыз, бетке шығып тұрады. И мына жақта кішкене, кішкене, кішкене секунд күтеміз да, 5-6 секунд күтіп тұрамыз. И мына бетімізге мындай все равно деген бәле шығып кетеді. Все равно скачать дегенді. Вирус көшірмейді. Мына жақты басып кетейік. Вирус көшірмейді, қорықпай скачать ете беріңіздер. Ей, маған друзья жіберсеңіздерші, достар. Друзья керек маған, друзья. Құдай қаласа, бір ашамыз ғой мынандайды. Міне, өйстіп ашылады, үстінен басасыз өйстіп, установить. Бірге укради брейнрот или 99 күн орманда ойнауымыз мүмкін. Даже мен өткен қанша, 258 күн өмір сүргенмін. Мына жақта көшіріп қоясың. Мен осы көрсетіп жатқандай істей бересіздер. Сендерге көрсетіп отырмын. Кірген күтейік енді. Сіздерді қазір сонда жібереді. Аккаунт аштым мен өзім негізі ше, сосын ашып қойған аккаунт ше негізі. Солай деген жерді басасыңдар, и басасыздар, и астына түсесіздер, астына қарай түсесіздер. Не, астына түспей тұр, ей. Нубик kz 2 деген бар еді менде, Нубик kz 2. Қайтадан кіріп көрейікші, қалай жоқ ол. Давай, тұр. Кіру керек, кіру керек. Болмайды, болмайды, болмайды мынау. Қашан көшіріледі мынау? Давай, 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 астын, астын түсірсек. А, міне, түсіріліп жатыр. О, міне, міне, новый kz 2 деген шықты, шықты. Міне, Гуэс 666 аты негізі, негізгі аты, бірақ нубик kz 2. Енді бүйтесіздер, любой ға кіре салайық, бір 99 күн ормандаға кіре салайық қазір. Одан кейін сіздерге қазір кілт керек деп тұрады. Кілтті қазір аламыз бір способпен, қазір көрсем, қарап тұрыңыздар. Мына получить ключ дегенді басасыздар. Астында тұр ғой, получить астында получить ключ басасыздар, и қазір көрсетемін мен өзім. Мына жақта мына не басасыздар, бассаңыздар, бетіңіз шығады, и басасыздар. И мен мына жаққа шығарып жіберді ғой ма, мына жақпен шығарып жіберді, нормально келе жатыр едік қой. Түсінбедім, мына жаққа шығарып жіберген, бірақ көрсетейік. Оппадан қайтадан кіресіздер. Ал жаңағыны басасыздар, осы, ну, аппақ, аппақ болады қазір. Осыны басасыздар, и көрсетемін. И мына жақта шетке кетіп қалады қазір. Шетке басасыздар. Қазір мына жақта ойланып отыр. Неге мынау ойланып жатыр, а? Ойланбасайшы, ойланбасайшы. Істеу керек бір бәле қылып, көрсетемін онда. Оппана, болды, достар, міне, істелді. Енді мынаның бәрін басып шығасыздар да, енді шетке кетіп қаласың, басасың, шетке кетесің, басасың, шетке кетесің. И өйстіп бір минут күтетін боласыздар. Оппана, бітейін деп жатыр, міне. Мынаны қазір «разблокировать контент» дегенді басасыздар. Разблокировать. Енді өйстіп тұрады. И ақ болады, ағарады, ағарғаннан кейін шетке кетіп қаласыздар қайтадан. И ой, не болып кетті ғой қазір қайтадан? Міне, копия деп тұр. Копияны мен өзім өзімше екі рет басамын. И Роблоксқа қайтадан кіреміз. 99 ночей в лесу деппін ғой, 99 күн ормандағы, қайтадан кірсек. И жаңағындай уже кілтті көшіріп алдық. Міне, кілт көшірілді. Енді мына жаққа кілт, кілтті, кілт жазып тұр ғой бізге. Кілт жазамыз енді осы жерге. Не басылып жатыр? Мынаны көшіреміз, копия өйстіп тұрады. Продолжить бассақ, өйстіп шығады. И мына жаққа келесіздер де, upload деген басасыздар, көк түсті. И мына жаққа скриптті жазасыздар. Бұл скриптті астына комментарий жазып қоямын. Скрипт комментарий жазамын, соны сіздер көшіресіздер да, осы ана жаққа жазасыздар скрипт деген. Ал title ма, әйтеуір атына өзінің не атын, несін қоясыздар, өзінің любой атын қойсаңыздар болады, любой ат, бірақ 40 әріптен ма, 20 әріптен басып кетпеу керек, соны білемін. Ал енді читті былай пайдаланасыңдар. Қараңыздар, қазір біреуін ашып көрейін. У у у деп қоямын біреуін. Қазір мына ашылсын, ашамын. Басасыздар. Енді мына жақта execute дегенді басасыздар, у у у дегенді. Жоқ, у у деп өзім шығарған нәрсе ғой бұл. Короче, көшіретін болсаңыздар, бірақ анау а а деп тұрған чит шығады сіздердің. Қостым. Енді сіздерге читті көрсетуге болмайды қандай екенін. Көретін болсаңыздар, көрмей ақ қойыңыздар, бұл чит көретін чит емес. Короче, әзірше қарап қойдым. Қазір өзім бір нәрсені басып қоямын қазір. Міне, ұшып кеттік, көрдіңіздер ма? Мен адамдардың көзіне көрінемін, шын айтамын, адамдардың көзіне көрініп жүремін да. Бір жақсысы, қайтадан көрсетуге болмайды, өйткені әлі чит шығарып қойдым. Әзірше кетеді. Болды, шығайық ойыннан. Онда не істейміз? Онда қоштаса берейік. Онда сіздермен болған мен, Нұрлы KZ арнасы. Сау болыңыздар, лайк басып кетіңіздер арнаға.